Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Біз экологиялық мониторинг бойынша келесі лекциямызды бастаймыз. Бүгінгі лекциямыздың тақырыбы тірі ағзалар қоршаған ортаның сапасының индикаторы ретінде деп аталады. Бүгінгі лекцияда қарастыратын сұрақтарымыз биоиндикация әдістері, биоиндикацияға қойылатын талаптар, пассивті және активті мониторинг, қоршаған ортаның ластануын анықтаудағы индикациялық әдістерге талдау жасаймыз. Біз өткен сабақта биоиндикаторлар дегеніміз не, оны пайдалану әдісі биоиндикация екендігі тігін түсіндіріп өткеміз. Биоиндикаторлар көмегімен анықталатын жағдайлар биоиндикация объектілері деп аталады. Оған табиғи объектілерінің белгілі бір типтері, сондай-ақ осы объектілерінің түрлі қасиеттері, және қоршаған ортада жүретін өзгерістер мен соның ішінде адам әрекетімен жүзеге асатын өзгерістерді жатқызамыз. Биоиндикациялар зерттеулерде екі деңгейге бөлінеді: түрлік және биоценоздық. Түрлік деңгей ағзаның ортада болу констанциясы, кездесу жиілігі, оның анатомиялық, морфологиялық, физиологиялық, химиялық қасиеттерін зерттеуден тұрады. Биоценоздың мониторингті түрлі алуан түрлікке келтірілген қауымдастық өнімділігі есепке алынады. Биоиндикацияның түрлі түрлері бар. Егер бір реакция түрлі факторлар арқылы туындаса, онда арнайы емес биоиндикация деп аталады. Егер қандай да болмасын өзгерісті бір ғана фактормен байланыстыратын болса, онда арнайы биоиндикация деп қарастырылады. Агробиоценоздың ксенобиотиктермен ластануы дұрыс бағалау үшін полютант агросферасында кездесетін мутагенді потенциалды анықтау үшін қолдануға болатын және ластанушылар кешенді жауап беретін нақты тест жүйелер және фитотест қажет. Сонымен бірге индикаторлар бірнеше қатар талаптарды қанағаттандыру қажет. Яғни ластаушы заттардың жинақталуы тест ағзаларының өліміне әкелуі мүмкін. Тест ағзалар саны үлгі алуға жеткілікті болуы қажет. Ұзақ уақыт бақылау процесі барысында флораның көп жылдық түрлерінің алынуы, фитотесттер генетикалық жағынан біртекті болуы, үлгіні алу жеңілдігін қамтамасыз етуі, тестіні өткізудің салыстырмалы тездігін қамтамасыз етуі, нақты және өңделген нәтижелерді алуымыз қажет. Биоиндикаторлардың жасы, қасиеттері ұқсас және бірдей болуы қажет екен. Бұл биоиндикаторларға қойылатын талаптар. Пестицидтерді анықтау кезінде де биотест әдісі қолданылады. Яғни пестицид қалдықтарының топырақтағы және судағы ауыр металдарды тестілеу үшін стандартты микробиотест қолданылады. Оның көмегімен ластаушылардың токсиндік әсерін және барлық токсиканттардың ортада жинақталуының жиынтық эффектісін анықтауға болады. Әдіс топырақтың су сығымымен алып, ондағы токсиканттарды ферменттік жүйе люцеферазамен басу деңгейі бойынша сандық бақалау, бұл қоректік ортадағы фотобактериум, фотохориум, бұл әдіспен пестицид қалдықтары талданады. Ластаушыларды анықтауда биотест қолдану негізгі объектісі ретінде бір клеткалы жасыл хлорелларды қолдануға болады. Яғни осы жасыл тест, биотест ретінде пайдаланып, топырақтағы ластаушыларды анықтауға мүмкіндік береді екен. Сонымен қатар жасыл және диатомды балдырлар, яғни токсиканттар әсерінен олардың массасы алдымен түсін өзгертіп, қоңыр түске ие болуы, немесе тіптен түсізденуі, кейбір токсиканттардың түстің көзге көрінетін өзгерістерін тудырмайды. Алайда балдырлар тургор қысымын жойып, тез жарақаттанады екен. Яғни ластанған ортадағы ластаушы объектілердің мөлшерін, құрамын, көлемін анықтау үшін жасыл балдырлар, диатомды балдырлар үлкен маңызға ие болып табылады екен. Сонымен қатар
ағзада, ағзаның қандай да болмасын өзгерісін көрсететін тесттер протоплазманың қозғалысы жылдамдығына негізделген, және ол көптеген ағзаларда айналым жасауға қабілетті. Протоплазма қозғалысының баяулауы, немесе тіптен тоқтауы жасушалары ұзынша келген өсімдерде айқын байқалады. Мысалы, хара балдарлары және элодейда. Ауыр металдармен ластанған топырақты тестілеу үшін балдарлардың бірлік аудандағы биологиялық түрлерін есептеу тестісі қолданылады. Топырақ аздап ластанғанда, ластанғанда алғашқы болып жасыл балдырлар қауымдастығы жойылады. Сары жасыл балдырлар әсіресе бір клеткалылар тазалықтың белгісі. Олардың жойылуы ластану сигналы болып табылады. Яғни кез келген ортада тіршілік ететін ол өсімдік болсын, ол жануар болсын, ол бір клеткалы ағза болсын, ол балдыр болсын, немесе ол жерде тіршілік ететін микроорганизмдер болсын, вирустар болсын, олардың тіршілігінде, құрамында, құрылысында, немесе олардың санының азайып кетуі, немесе шектен тыс өзгеріп кетуі, сол ортадағы қандай да бір заттың мөлшерінің әсері болып табылады. Яғни судың сапасы болсын, ол топырақтың сапасы болсын, ол жаңағы ауа құрамындағы ластаушы заттардың сапасының өзгеруіне келіп соғады. Мысалы, сіздер судың құрамындағы коли-титр, коли-индекстің санына байланысты судың қаншалықты ластанғандығын, топырақтардың қаншалықты ластанғандығы туралы мәлімет алуымызға болады екен. Лаборатория жағдайында мысалы қыналарды зерттеу, жаңағы әртүрлі әдістерді, организмді, биоиндикатор болып табылатын организмдерді зерттеу арқылы, олардың түсі, морфологиясы, диаспораларының пайда болуы, және олардың тіршілік қабілетінің өзгеруі арқылы біз сол ортадағы өзгерістерді анықтауымызға болады екен. Флоралық индикаторлық белгілер ретінде өсімдік жабының грунт суларына байланысты сипатына бойынша тұрақты, ауыспалы, теріс гидроиндикаторларды бөліп көрсетуге болады. Яғни грунт суларының тұрақты индикаторлары ретінде гигрофиттер және фреатофиттер жатады. Олардың тамыр жүйелері грунт суларының қылты түктік жиегі немесе зеркала дейтін кейде одан да төмен түсуі мүмкін. Сол арқылы біз судың қаншалықты ластанғандығын байқауымызға болады екен. Яғни біз бүгінгі лекцияда қорытындылайтын болсақ, бүгінгі лекцияда жалпы қоршаған ортадағы кез келген өсімдіктер мен жануарлар, әсіресе бір клеткалы организмдер, насекомдардың, балдырлардың түс қорғалық түрлерінің санының өзгеруіне байланысты біз қоршаған ортадағы ластану жүйелерін бақылай алады екеміз, және оның сапасына біз жаңағы бағалау бере алады екеміз. Бақылау, бағалау, болжау және болжау негізінде басқару негізінде гармониялық тепе-теңдікті сақтауға әкелетіндігін біз көрсете алады екеміз. Сонымен бүгінгі лекция аяқталды. Назарларыңызға үлкен рахмет.